Украина дефолттың аз алдында тұр. Мамандардың пікірінше, елдің экономикасы құлдырап барады. Саяси дағдарыс кезінде пайда болған бұл мәселе ел тарихын түбегейлі өзгертуді мүмкін дейді сыншылар. Ресейдің үлесті несие алу алмау жайлы шешім қабылданбаса да, ресми Киев 15 миллиард доллардың 3 миллиардын алып үлгерді. Ал Грекияда жұмыссыздықтың тарихи рекорды қойылып отыр. Елдің әрбір үшінші азаматы екі қолға бір күрек таппай жүр. Жұмыссыздық деңгейі 2013 жылдың қараша айына жасалған есеп бойынша 28%-дан асып тұр. 6 жыл ішінде ел экономикасы 25%-ға қысқарып, бос жүргендердің саны 3 есеге көбейген. Ал халықаралық несие беру үштігі қойып отырған реформа талаптары мемлекеттік сектордағы жұмыссыздық деңгейін тағы да өсірет деп күтуде. Афина экономика университетінің зерттеуіне сүйенсек, егер 5 жылдан бұрын кедейлік шектен төмен өмір сүріп жатқан халықтың саны 2%-дан аспаса, қазір бұл көрсеткіш 14%-ға жеткен.